Елордадағы Көктал 1, Көктал 2, Агроқалашық, Теміржол және оңтүстік шығыс шағын аудандарына биыл газ құбыры тартылады. Тұрғындардың жартысынан көбі көгілдір отынды алдағы жылыту маусымында пайдалана бастайды. Мамандар 16 қазандықтың алтауы газға көшетінін жеткізді. Елорданы газдандыру аясында қазір Көктал 1 және Көктал 2 аудандарында қазба жұмыстары мен құбырларды дәнекерлеу қызметі атқарылып жатыр. Өздеріңіз көріп тұрғаныңыздай, мінекей қазба жұмыстарының нәтижесіне мынадай жерасты суы шықты, бірақ бұған тұрғындар түсіністік танытып, сабырлыққа өздерін шақыруда. Астынан су шығып жатыр. Болат Кәрібаев Көктал ауданына 1976 жылы Қорғалжыннан қоныс аударған. Осы уақытқа дейін ауылда бір қатар әлеуметтік мәселе шешімін тапты, дейді ақсақал. Жыл сайын әбігерге түсіретін қара көмірдің орнына енді табиғи газ тартылатына қуанышты. Оның айтуынша, аудандағы инженерлік қазба жұмыстары өткен аптада басталды. Газ жүргізген әрине бізге жақсы, біз қуаныштымыз. Және де тезірек өтсе екен жиналып деп, және де жігіттер барын салып енді өздерін істеп жатыр. Қолдарына келгенден біз олардың несіне қарсылық жасап жатқан жоқпыз. Мына жер как раз әкиматтың жері, қалай қарсылық жасаймыз? Ешқандай қарсылық жасамаймыз. Біз қайта қуаныштымыз, қуанамыз. 80-нің сенгіріне сергек таяған Болат Кәрібаев осыған дейін жылына 15-20 тонна шұбар көл көмірін жағып келген. Орай келесе, аула маңынан өтетін магистральды құбырдан газды үйіне өз қаражатына тартып алуды жоспарлап отыр. Мен кеше телевизордан естідім, Шымкентте де тартып отыр екен, бірақ анандай газды өздерің тартып аласыңдар деп айтып жатыр Шымкенттің несінде. Үйге енді ол жағында енді солай деп айтса, енді не істейміз, оған көнеміз. Енді біз жылғы мына неріңді жағдайын білеміз ғой, мынандай өзі коронавирус жүріп жатыр, экономикамыз кішкене құлдыраған тәрізді. Ол жағы бар енді, Құдайға шүкір. Енді одан аман есен өтіп кетсек, соның бәрі жақсы, енді өзіміз тартатын шығармыз енді. Жалпы елорданы газдандыру жұмыстары екі бағыт бойынша жүргізіліп жатыр. Бірінші бағыт аясында тұрғын алаптары қамтылса, екіншісінде жылу электр орталықтары газға көшіріледі. Екінші, үшінші кезең бойынша пригородный, интернациональный, Күгенжар, Мичурин ықшамаудандары және де Family Village, Garden Village ол екінші кезекте қарастырылған. Үшінші кезекте газдандырудың үшінші кезегі бойынша ол өндіріс, шұбар және де үркер ықшамаудандары қарастырылған. Бұл жұмыстардың қазіргі таңда жобалау жұмыстарын бастауға дайынбыз. Жобалау жұмысын осы жылы аяқтап, келесі жылы, яғни 2021 жылы осы ықшамаудандар бойынша жұмыс жасалынатын болады. Бастаймыз. Аяқталу мерзімі 2023 жыл. Осылайша құрылысы монтаждау жұмыстары аяқталған көшелерге табиғи газ кешіктірілмей беріледі. Бұл дегеніміз келесі жылыту маусымында бас шаһардағы бірқатар аудан көптен күткен көгілдір отынға қол жеткізеді. Жалпы Көктаумен қатар Агроқалашық, оңтүстік шығыс ауданы мен теміржол алабы 2021 жылдың соңына дейін толық газдандырылады. Мейірлан Алтынбек, Ерлан Наурызбаев, Хабар 24, Елорда.